Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге осындай үлкен болып көтерілетін, өте дәмді, жесеңіздер ауыздарыңызда ерейтін, бір жесеңіздер тоқтай алмайтын дәмді пигуди дайындайтын боламыз көкөністерден. Менімен бірге жасап үй-іштеріңізді қуантыңыздар. Ең алдымен 1 кг ұнымызға 1,5 шай қасық тұзымызды және де 2,5 шай қасық ашытқымызды саламыз. 600 мг жылы суымызды құямыз. Қамырымызды илеп аламыз. Қамырымызды осылай илеп алғаннан кейін 70 мг сұйық май құямыз. Осылай шылғып кетеді, қорқып кетпеңіздер. Осылай қамырымызға майымыз толығымен бірігіп кеткенше, осы видеодағыдай болғанша қамырымыз қайтарып илей бересіздер. Енді 1 немесе 1,5 сағатқа осы қамырымызды жылы жерге бетін жауып қоямыз көтерілгенше. Салмасын дайындаймыз. Орташа 4 бас пиязымызды осылай видеодағыдай етіп турап ыдысымызға салып аламыз. 400 грамм капустамызды соломка етіп тураймыз. Үстіне 3 дер сәбізімізді теркадан өткіземіз. Және де 4 бас картоп қосамыз. Оны да теркадан өткізіп, ыдысымызға қосамыз. Осындай үлкен 2 чесногымызды өте майдалап турап, дәм келтіру үшін қосамын. Қалауларыңызға қарай қоспасаңыздар да болады. Майдалап турап қосамыз. Аз ғана май құйып, жуамызды қуырып аламыз. Үстіне фаршымызды салып қуырамыз. Және де қалған капуста, картошка және де чесногымызды салып, осылай орташа дайын болғанша қуырып аламыз. Дәміне қарай тұз және қара бұрыш салсаңыздар болады. Суытып қойып қоясыздар. Оған дейін қамырымызды аламыз. Қамырымыз осындай үлкен, биік болып көтеріледі. Енді осыны 80 граммнан өлшеп алсаңыздар да болады. Немесе мен сияқты көз мөлшерлеріңізбен осылай бөліп аласыздар. Дөңгелекше етіп, осылай столға қойып шығамыз. Барлығын осылай дайындап алғаннан кейін бетін орамалмен жауып 20 минутқа қалдырасыздар. 20 минуттан кейін алып, қамырымызды осылай қолмен жаямыз. Оқтауды пайдалансаңыздар да болады. Көбінесе шетін жұқалаймыз. Ортасы осындай орташа қалыңдықта тұра берген дұрыс. Салмасын көптеу етіп салып, екі жағынан алып, жаймендеп пигудилерімізді бүгеміз. Осылай пигудилеріміздің барлығын манты қазанымызды майлап орналастырып шығамыз. Барлығын осылай орналастырып шықтық. Енді отқа 45 минут баяу отта пісіріп аласыздар. Ас болсын.